Атырау жері ықылым заманнан бері Қазақстанның ең киелі қойнауы қара алтынға толы қасиетті өңірі. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен өткен келелі жиын мені ерекше толқытты. Атырау облысының әлеуметтік экономикалық дамуы бойынша өткен отырысқа Қазақстан мен Қырғызстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Илья Жақанов осылай деп үн қосты. Ол ежелгі Сарайшық қаласы бой көтерген тарихи жердің зерттеліп, ғылыми ақпараттық жұмыстардың жүйелі атқарылатынына ризашылығын жеткізді. Сондай-ақ облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетовтың бастамасымен қолға алынған визит орталықтың салынуы да туризмді дамытуға үлкен көмегін тигізеді деді Илья Жақанов. Жайық, Ақжайықтың бойында бір кездерде ол қай кез? Ол Алтын Орда заманының үлкен классикалық ескерткіші Сарайшық. Сарайшық қанша ықылым заманда неше түрлі жағдайлар болғанның өзінде Сарайшық өзінің құдіретті киелі мекен екендігін танытып біл жатыр. Соған ерекше мән беріп Сарайшықты мына осы заманғы туризмнің бүкіл әлемдік жаңағы мәні бар ескерткіш ретінде дамытудың жан-жақты жоспарлары жасалып жатқанына біз куә болып отырмыз. Сондықтан мен бүгін осы Атыраудың бүгінгі әкімі Махамбет Досмұхамбетовтің осы жан-жақты ойластырып, өзіміздің Атырау облысының бүкіл тынысын, тіршілігін, әл-ауқатын, қиындықтарын, кемшіліктерін бәрін үкіметтің алдына толығынан жеткізіп, өзі осыған үлкен қайраткерлік өзінің бүкіл ақыл ойын жұмсап атқанына шын көңілден риза болып, міне осы бұл әрине тас түскен жеріне ауыр дейді. Атырауды басқарып отырған әкімнің бүкіл өзінің ниетін, тірлігін президент қолдап отыр. Мен соған риза болып отырмын. Айта кетейік, онлайн форматта өткен отырыста ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев облысты дамыту бойынша 7 басты міндетті айқындап берді. Тұрғындардың әл-ауқатын жақсарту үшін келешекте 37 жаңа мектеп салынып, 3,5 миллион шаршы метр тұрғын үй қолданысқа беріледі. Балық шаруашылығын ілгерілету бағытында 9 инвестициялық жоба жүзеге асады. Сондай-ақ пандемия кесірінен тұралап қалған мұнай-газ саласы да қолға алынады.